Жұмыстағы адамдардың түрлері. Отчеттан көз ашпайтын болдық қой. Осы жұмыста ол отчет, үйге барсаң, күйеуіңе ол отчет. Кім, скрипка бар ма? Скрипки ма? Иә. Маржан, шай ішесің ба? Менде күшті күшті шоколадтар бар. Жаңа ғана іштік қой. Ой, ішпесең қойшы. Асқар, шай ішесің ба? Әсем, бір кісілерді айтам да, өзінше оқапты ғой. Не қылса, өз жұмысы ғой, оны бізге не қылатындай емес. Ей, Муха, інің үйленіпті ғой, жумайсың ба? Ой, мені қойыңызшы. Гауһар телефон алды ғой жаңа. А, құтты болсын. Жумайсың ба? Немене, бірдеңе болса, бізге айғайлайды. Бір күні бетін айтам бар ғой, бастық екеніне қарамаймын, үндемеген сайын. Үй, бастық келе жатыр. Келсе, келе берсін, не болыпты? Мен барып су алып келейін.